Түркі тілдес журналистер қорының Өзбекстан мемлекетіне ұйымдастырған журналистер сапары Самарқанд қаласында жалғасты. Самарқанд Өзбекстандағы туристер ең көп келетін қала. Өткен жылы көне шаһарға 3 миллионға жуық қазақстандық барған. Туризм саласының кәсіби мамандарын дайындайтын Орталық Азиядағы бірден-бір университетте осы қалада орналасқан. Тақырыпты талайдың таңдайын қақтырған Самарқанд қаласынан сапардан оралған әріптесім Динара Жұмабек қызы тарқатсын. Самарқанд Орталық Азиядағы ғана емес, жалпы әлемдегі ең көне қалалардың бірі. Түрлі ғасырда әлем айнасы, шығыс жауһары, жер дидары деген бейресми атауларға ие болып отырған. Алайда бұл теңеулердің ешқайсысы да тарихи шаһардың сұлулығын дөп басып суреттей алмайды. Самарқандты ұлы қолбасшылар Александр Македонский, Шыңғыс хан, Әмір Темір өздері құрған мемлекеттің астанасы еткен. Ал Әмір Темірдің немересі Ұлықбектің кезінде қала шығыстағы ғылым және мәдениет орталығына айналған. Бүгінде Самарқанд көненің көзі саналатын ерекше құндылықтар құнттай сақ алып тұрған киелі мекен. Осы ерекшелігінің арқасында ЮНЕСКО қаланы бүкіл адамзаттың мұрасы саналатын тарихи құндылықтар тізіміне енгізген. Шығыс жауһарының әр ғимараты, тіпті әр кірпіші тұнған тарих. Ғажайыпқа толы қалаға туристер жыл 12 ай бойы ағылып келіп жатады екен. Соңғы екі жылда пандемияға байланысты туристер ағыны сәл саябырсада, десек те, Өзбекстанға жолы түскен әр турист Самарқанда соқпай кетпейді. Биыл жыл басынан бері Самарқанға 1 миллион астам шетелдік турист келді. Әсіресе Франция, Германия, Италия, Ресей елдерінің азаматтары жиі сапарлайды. Көршілес Қазақстан және Қырғызстан елдерінен де туристер көп келеді. Самарқандтағы ең көрікті және ең танымал сәулет ансамблі Регистан алаңы. Дәл осы жерде ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген 3 медресе қатар орналасқан. Үшеуі 3 дәуірде салынса да ортақ шығыс стилінде. Қабырғалары мен мұнаралары мозаика, мәрмәр және майоликамен безендіріліп, Құран аяттары жазылған. Самарқанд қаласының тарихында қазақтың төрт қара руынан шыққан даңқты қолбасшы Жалаңтөс Бахадырдың орны ерекше. Қазақтан шыққан қолбасшы Жалаңтөс Бахадыр Самарқанды Әмір Темірден кейін көркейткен ұлы тұлғалардың бірі. Ол Самарқанды 44 жыл билеген тұста барлығы 100-ге жуық тарихи нысан салдырған. Соның ішінде Самарқандтың басты тарихи нысаны Регистанда 2 бірдей медресенің салынуына мұрындық болған. Мәселен, мына менің артымда тұрған қасбетінде қос бірдей барыс бейнеленген медресені Жалаңтөс Бахадыр тек қана өз қаражатына салдырып шыққан. Регистандағы Ұлықбек, Шердор және Тілла Қари медреселерінің есігі келушілер үшін күндіз ғана емес, түнде де ашық. Самарқандтың жүрегі саналатын алаңда Өзбекстандағы ең маңызды мерекелік шаралар, көрмелер мен фестивальдер ұйымдастырылады. Жұлдызды аспан астындағы түнгі Регистан ерекше әсерге бөлейді. 1997 жылдан бастап дәл осы жерде 2 жылда бір рет Шығыс әуендері атты халықаралық өнер фестивалі өтеді. Ашық аспан астындағы түнгі Регистан алаңындағы өнер додасына әлемнің 70-тен астам елінен өнерпаздар келіп қатысып бақ сынайды. Биыл фестиваль 12-ші рет өткізілуі тиіс еді, алайда пандемияға байланысты кейінге қалдырылған. Соған қарамастан түнгі Регистан әр кеш сайын әсем әуенге бөленеді. Атақты Әмір Темір билігінің негізі осы Самарқандта қаланған. Ол көне шаһарды әлемнің астанасына айналдыруды армандаған. 15-ші ғасырда бой көтерген Әмір Темірдің кесенесі сол күйі тұр. Кесенені Әмір Темір өзіне ғана емес, сүйікті немересі Мұхаммед Сұлтанға арнап салдырған. Кейін Әмір Темірдің өзі, ұстазы, ұлдары мен немересі Ұлықбек жерленген. Барлық құлпытастар мәрмәр мен нефриттен жасалған. Сондай-ақ көне шаһардағы Бибі ханы мешіті, Ұлықбек обсерваториясы, Әулие Даниил қабірі, Сияп базары туристер ең көп баратын көрікті орындар. Самарқандтан 13 шақырым жерде әйгілі жібек қағазымен зығыр майы өндірілетін көнегелі атты туризм ауылы бар. Орта ғасырдан бүгінгі заманға дейін жеткен ескі фабрикада шеберлер жібек қағазын тұт ағашының қабығынан озық технологияны қолданбай-ақ тек қол еңбегімен ғана жасайды. Осындағы ұстаханада майлы саз балшықтан құмыра, табақ, кесе сияқты ыдыс аяқта дайындалады. Самарқандтағы сапар барысында түркітілдес қазақ журналистер қорының мүшелері Жібек жолы халықаралық туризм университетінің материалдық техникалық базасымен танысты. Білім ордасының алғашқы магистранттарына диплом табыстау салтанатына қатысып, ынтымақтастық мүдделілік танытқан көрші елдің спорт және туризм министрлігіне ризашылық білдірді. Өзбекстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, спорт және туризм министрі Азиз Абдухакимов қос елдің туризм саласын дамытудағы жоспарларымен бөлісіп, қазақстандық жастарды оқуға шақырды. Біздің университет Қазақстандағы өткен жылы ашылған Түркістан туризм университетімен тығыз әріптестік орнатып үлгерді. Қазақ жастары Самарқанға келіп, ал біздің жастар Түркістанға барып оқуын жалғастыра алады. Оған қоса екі ел арасындағы
бірлескен туристик турларды ұйымдастыру бойынша көптеген ортақ жобаларымыз бар. Көшпелілер туризмі біз үшін жаңа бағыт. Түркістан қаласында ортақ туристик кластер құру бойынша да жұмыстанып жатырмыз. Тек қазақстандық туристер ғана емес, халықаралық туристер үшін де жобалар бар. Бірлескен турларды әзірлеуге және өңірлерді дамытуға үлкен мән береміз. Бұл екі елдің де дамуына септігін тигізеді. Былтыр 3 миллионға жуық Қазақстан азаматы көршілес өзбек елінде туристік сапармен болған. Жыл басынан бері 1 миллионнан астам ел тұрғыны Самарқан қаласына барған. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.